Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Ләйләгүл. Бүгін біз сіздермен өте биік және де көлемді болып шығатын балды тортты бірге дайындап көретін боламыз. Бұл менің тапсырысқа жасап жүрген ең сәтті рецепттерімнің бірі. Сондықтан сіздерге дәл осы рецептпен дайындап көруді ұсынамын. Каналға тіркелмеген болсаңыз, каналға тіркеліп, достарыңызға, жақындарыңызға видеоның астындағы поделиться батырмасы арқылы жіберіп қойыңыздар. Бізге қажетті заттар: қант, сары май, ұн, сүт, жұмыртқа, бал, 70% уксус және де ас содасы қажет болады. Ең алдымен қантымызға 3 дана жұмыртқамызды салып біріккенше араластырамыз. Барлық ингредиенттердің мөлшерін видеоның астындағы описание бөліміне жазып қалдырдым. Сол жерден қарап көрсеңіздер болады. Және де ол жерге басқа да түрлі рецепттердің сілтемесін қалдырдым. Кіріп қарап көріңіздер. Келесі сүтімізді қосамыз. Сүттің температурасы маңызды емес, салқын болса да болады. 3 ас қасық өлшеп қосамыз. Және де 3 ас қасық бал қосамыз. Балымыз міндетті түрде табиғи, дәмді бал болу керек. Торттың аты балды торт болғандықтан, сіздердің торттарыңыздың дәмді болып шығуы дәл осы балға байланысты болады. Дүкеннің балын алуға кеңес бермеймін. Ол дүкеннің балын қолдансаңыздар, торттарыңыз дәмсіз және де қатты болып шығады. Сондықтан табиғи бал қолданыңыздар. Бал еріп, қоспаға біріккенге дейін жақсылап араластырамыз. Келесі сары майымызды қосамыз. Майдың температурасы маңызды емес, өзіңіз қолданып жүрген кез келген майды қолдансаңыз болады. Мен жұмсақ, үй температурасында тұрған майды қолдандым. Егер де сіздерде тоңазытқышқа тұрған май болса, онда су моншасына қойған кезде барып қосатын боласыздар. Енді ас содасын 70% уксуспен гаситетіп аламыз. 1 шай қасық содаға жарты шай қасық уксус қосамыз. Көп қоспаймыз, өлшеп ақырындап байқап қосыңыздар. Себебі ас содасын уксусты көп қоссаңыздар, торттарыңыз қышқыл болып кетуі мүмкін. Барлық жері влажный болғанға дейін осылай қосасыздар. Енді қоспамызды қайнап тұрған судың үстіне қоямыз. Араластырамыз. Біздің майымыз ерігенге дейін араластырып аламыз. Майымыз ерігеннен кейін алдын ала дайындап қойған ас содасы мен уксус араласқан қоспамызды қосамыз. Бал мен ас содасы өзара процеске түсіп, қоспамыздың көлемі үлкейеді. Дәл осылай шамамен 30 минут көлемінде үздіксіз араластырып тұрамыз. Біздің кішкене жарты литрлік қоспамыз 1,5 литр болып көтерілді. Дәл осылай көтерілгенде оттың астын өшіріп, қоспамызды бөлек жерге алып, суытамыз. Себебі ыстық болып тұрған кезде ұнымызды қоссақ, ұн пісіп кетуі мүмкін. Сондықтан шамамен 10-15 минут көлемінде осылай араластыра отырып салқындатып аламыз. Біздің қоспамыз салқындағаннан кейін ұнымызды електен өткізіп, бөліп қосамыз. Ұнды көп қоспаймыз. Мен 450-500 грамм деп описанияға қалдырдым. Өзім 450 грамм қостым, себебі менде жұмыртқаның көлемі кішкентай болды. Егер жұмыртқаңыз үлкен 60 граммнан жоғары болса, онда 500 граммға дейін ұн қоссаңыз болады. Ұнның атауы, сорты ешқайсы маңызды емес, үйіңізде бар ұннан жасай бересіздер. Біздің қоспамыз осылай дайын болды. Енді осыны дәл осы қалпында тоңазытқышқа 3-4 сағатқа жібереміз. Мен үнемі осылай осы ыдысымен холодильникке қойып қатырамын. Біздің қоспамыз қатуы керек. Не болмаса осылай пищевой пленкаға жақсылап орап қойсаңыздар болады. Егер де осылай пищевой пленкаға орап қойсаңыздар, онда бұл сіздерде 2-3 күнге дейін тоңазытқышта тұра береді. Ешқандай бұзылмайды, дәл осылай тұра береді. Уақытыңыз болған кезде алып пісіріп қоясыз. Біздің қоспамыз дайын болды.
Енді осыны алып өлшейміз. Дәл осылай қататын болады. Өлшеп, міндетті түрде өлшеп алыңыздар. Себебі біз қазір бұны өлшеп бөліктерге бөлетін боламыз. Ұнға аунатып, осылай ұзынша көлемде жасап аласыздар. Және де бөліктерге бөлеміз. Осылай өлшеп бөліңіздер. Мен 8 бөлікке бөлдім. Әр қайсысы 155-156 граммнан бөлдім. Мендегі торттың диаметрі 24 сантиметрлік торт. Енді пергамент қағазын дайындап аламыз. Пергамент қағазының қандайын түрін алсаңыздар да өз еріктеріңізде барлық түріне жақсылап пісе беретін болады. Барлығын осылай өлшеп кесіп аламыз. Корждарымыздың қамырын осылай ұнға екі жақ шетін жақсылап аударып аламыз. Содан кейін оқтауымызбен жаямыз. Егерде қамырларыңыз оқтауға жабысып жататын болса, онда кішкене ұн қоссаңыздар болады. Көп қоспаймыз. Себебі біздің корждарымыз піскен кезде беті құрғақ және де ұн болып шығатын болады. Сондықтан онды көбірек қоспаңыздар. Біздің тортымыз дөңгелек болып жайылуы міндетті емес. Тек қана барлық жері бір тегіс болып жайылуы керек. Енді осылай форманың көлемінен өлшеп аламыз. Тортымыздың корждары жеткілікті ма, жетпей тұр ма, осылай өлшеп аласыздар. Содан кейін шанышқымен түйреп шығасыздар. Себебі біз ыстық духовкаға салған кезде қамырымыз әр жерінен төмпешік болып көтеріліп кетпес үшін осылай шанышқымен шаншып аламыз. Енді бұны қызып тұрған пеште 170 градуста 3-4 минут көлемінде пісіріп аласыздар. Міндетті түрде духовкаларыңызды алдын ала қыздырып қойыңыздар. Осылай жайып жатқан кезде духовкаларыңызды бір шетінен қыздырып қойыңыздар. Біздің қамырымыздың жұмсақ болған соншалықты осылай алақанмен жайсаңыздар да болады. Кішкене оқтаумен катат етіп жібереміз. Содан кейін шанышқымен түйреп духовкаға жібереміз. Біздің корждарымыз пісіп шықты. Енді осылай ыстық кезінде формамен өлшеп, артық жерлерін кесіп алып тастаймыз. Біздің артық жерлерім қазір тортты сәндегенде қажет болады. Көріп тұрғандарыңыздай жұмсақ, биік болып көтеріліп шықты. Барлығын осылай кесіп шығамыз. Және де мен пергамент қағазының осындай сапалы түрін пайдаланғандықтан бұл пергамент қағазын тастамаймын. Осылай тазалап аламын да 2-3 рет басқа выпечкаларға, тоқаштарға қолдансам болады. Осындай сапалы түрін алсаңыздар көбірек қолданғанға болады. Арзан түрін алып қолдансаңыздар да болады, бірақ ол бір ретке ғана жарайды қолданғанға. Барлық корждарымызды осылай кесіп алдық. Енді корждарымыздың шеткі бөліктерін осылай мен измельчительмен үгітіп алдым. Болмаса блендермен немесе оқтаумен үгітіп алсаңыздар болады. Енді тортымызды жинап бастаймыз. Осылай астыңғы бөлігіне аздаған крем жағып жібереміз. Біздің тортымыз қозғалып кетпес үшін. Ең төменгі коржымызды қоямыз, содан кейін осылай кольцомызды кигіземіз. Кольцоны пайдалану міндетті емес, егерде сіз тортты түзу әдемі жинай алатын болсаңыз. Егерде түзу жинай алмайтын болсаңыз, онда кольцоны пайдалануға кеңес беремін. Мен кремге кеше видео рецепте көрсеткен заварной кремді пайдаландым. Өте дәмді крем. Сізде осылай жасап көріңіз. Дәмі аузыңыздан кетпейтін болады. Төменге сілтемесін қалдырамын. Егер көрмеген болсаңыз, міндетті түрде көріп, кіріп, қарап шығыңыз. Әрбір корждардың арасына 2-2,5 ас қасықтан құйдым.
біз тортымызды қаптадық, кальциумызды шешеміз және кальциумыздың шетіндегі артық кремдерін осылай тортымызға жағып шығамыз. Тортымыздың ең қалған коржын пайдаланып бетіне жағамыз. Осылай барлық жерін креммен жағып шығамыз. Енді алдын ала үгітіп дайындап қойған корждарымыздың шетін украшенияға пайдаланамыз. Осылай барлығын ақырындап сеуіп шығамыз. Және де бұл тортты пропиткаға қоюдың қажеті жоқ. Бірден осылай оформлениясын жасай береміз. Достар, сонымен қатар менің каналымда карамельді торттың видео рецептісі бар. Егер де сіз әлі кіріп көрмеген болсаңыз, қазір жоғарыға сілтемесі шығады, кіріп қарап көріңіз. Өте дәмді торт, сіз ондай тортты бұрын соңды жеп көрген жоқсыз. Сондықтан міндетті түрде кіріп қарап көріңіз. Тортымыздың бетіне де осылай сеуіп шығамыз. Бұл торттың диаметрі 24 сантиметрлік торт, биіктігі 8-8,5, кейде 9 сантиметр биіктіктер шығады. Енді барлық үгіткен корждарымызды сеуіп шыққаннан кейін осындай шпательдің көмегімен үстінен ақырындап басып шығамыз. Сонда сіздердің үгіткен корждарыңыз шашылмай, кремге сіңіп, әдемі болып тұрады. Осылай шпательдің көмегімен жақсылап сеуіп, үстінен басып шығамыз. Ал достар, сіздер әлі де каналға тіркелмей отырсаңыз, онда міндетті түрде мені қолдап, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, жақын достарыңызға поделиться батырмасы арқылы таратып жүрсеңіз қуанып қалатын едім. Әрбір тіркелушім үшін қатты қуанамын және де мотивация аламын. Сондықтан тіркелуді ұмытпаңыз. Біздің тортымыз дайын болды. Дәл осы рецептпен жасап көрсеңіз, отбасыларыңыз да, тапсырысқа жасаған адамдарыңыз да риза болады. Бұл тортты үй температурасындағы 2 сағатқа пропиткаға қойсаңыздар болады. Тоңазытқышқа қойсаңыздар да болады. Не болмаса, алдын ала дайындап мұздатқышқа 1 апта немесе 5 күн көлемінде сақтауға болады. Егер де мұздатқышқа сақтайтын болсаңыздар, онда шығарған кезде міндетті түрде холодильникке қойып ертесіздер. Торттың қыр-сырын барлығын айттым, көрсеттім. Енді әрекет тек сізден. Отбасыңызды және жақындарыңызды тәтті тортпен қуантыңыздар. Сіздермен бірге болған Ләйләгүл. Пока-пока.